Жұма күні таңғы сағат 5-те қалалық жедел жәрдем ауруханасына көмек сұрап 20-21 жастағы үш қыз келген. Үшеуінің де аяғы жаралы. Жауап алу кезінде бикештер көшеде бейтаныс мас жігіттің қаһарына іліккендерін айтқан. Анықталғандай жаңағы үш қыз түнгі клубтан шығып үйіне бара жатқан кезде бейтаныс жігіт олармен танысқысы келеді. Қыздар бас тартқан үшін ол жаңағы пневматикалық тапаншаны алып қыздар жаққа қарай оқ атады. Сол атқан оқтардан қыздар жаңа жарақат алады. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру шарасының нәтижесінде 20 жастағы Ақтөбе қаласының тұрғынын құрықтады. Травматикалық тапанша оның жаңа тұрғылықты мекенжайынан тәркіленді. Қыздармен тіл табыса алмаған жігіт қаладағы мекемелердің бірінде күзетші болып жұмыс жасайды. Оның үстінен қылмыстық кодекстің бұзақылық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сот медициналық сараптама жүргізіліп жатыр. Жігіттің өзі қолхатпен босатылған. Полиция қызметкерлері осыдан 10 күн бұрын Али Аят және Фархат Ата әдісі арқылы халықты ендеп жүргендердің әрекетіне тосқауыл қойды. 42 және 56 жастағы екі әйел 101 атқыштар бригадасы көшесінде КТС жалға алып ем жүргізген. Дәстүрлі емес емнің бұл түрлеріне біздің елде әлдеқашан тыйым салынған. Аталған факті бойынша емдеушілерге Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 374 бабына сәйкес әкімшілік іс қозғалып, осындай заңсыз емдеумен айналысқан екі азаматшаға Қазақстан Республикасының жаңа әкімшілік кодексіне байланысты 100 есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Ақтөбеде жүргізушіден пара алған жол полициясы қызметкерінің 3 жылға бас бостандығы шектелді. Бұл туралы облыстық қаржы полициясына сілтеме жасап Қазақстан жаңалықтар агенттігі хабарлайды. Департаменттің баспасөз қызметкері Махаббат Дармышеваның айтуынша, іздестіру бөлімінің инспекторы жүргізушіні жол апатына кінәлі деп танып, бабын көрсетпестен әкімшілік хаттама толтырған және куәлігін өзіне қайтарып берген. Осы үшін көлік иесіне 20,000 теңге сыйақы алған. Облыстық сот жол сақшысын жазықты деп шешті. Ол енді 5 жыл мемлекеттік қызметке орналаса алмайды. Гүлвира Сейтенова, Александр Людиновсков, Тәулік.